Көшпенділер мен ежелгі Европалық өркениет арасында байланыс көп. Мұндай пікірді Берлин мемлекеттік мұражайының кураторы археолог Манфред Наврот білдірді. Мысалға, скифтер мен ежелгі гректер арасынан тығыз мәдени байланысты көруге болады, дейді ғалым. Наврот Қазақстанға бір топ археологтармен бірге келіп, скиф дәуіріндегі қорғандарды зерттеп те қайтқан. Ол сондай-ақ Астана, Алматы, Санкт-Петербург және Киев мұражайларындағы тарихи жәдігерлермен көрмеде ұйымдастырған. Көшпенділер әлем тарихында маңызды рөлге ие. Қазақстан аумағында өмір сүрген скиф, сақ тайпалары Моңғолия, Орталық Азия және Еуропадағы тарихи оқиғаларға ықпал еткен. Олар аттың құлағында ойнап, темірден түйін түйген. Археологиялық қазбалар бұл халықтардың ежелгі гректермен байланыста болғанын көрсетеді. Мысалға, көшпенділердің зергерлік бұйымында грек нақыштары кездеседі. Бұл мәдени алмасу. Мен Жетісу өңірінде экспедицияға шығып, Алматыға жақын жердегі қорғандарды қазуға қатыстым. Егер мүмкіндік болса, Қазақстанға тағы барар едім.